Турасын айтып, туғаныңа жақпайсың. Болған оқиға желісімен. Сүйіктіммен бас қосып, өзім қатты құрметтейтін әулетке келін болғаныма 10 жылға жуықтапты. Осы уақыт ішінде шүкір деп айтайын, ата-енеммен де, абысын ажынмен де, тіпті қайын-сіңілдеріммен де сөзге келіп, алдынан кесе көлденең өтпеппін. Менің сіңісіп кеткенімді көрген төркінімде түкіріп қойыңдар, шүкір тәуба деп отыратын. Енемнің мақтаулы келіні едім. Бірақ соңғы 2 аптадан бері біздің үйде береке кетті. Бұрын күніне 2 рет шүйіркелесіп, шай ішпесек басымыз ауыратын қайын-сіңілім екеуміз мүлде сөйлеспей қойдық. Ал енем қызыныңкін қостап, менің сәлемімді қабыл алмай қойды. Қайын-сіңілім университетті бітірген, қазір бір мекемеде жұмыс жасайды. Нағыз тұрмысқа шығып бала табатын дер шағы. Жігіттері де болды. Олар туралы маған жасырмай айтып отыратын. Қысқасы, екеуміздің әңгімеміз қайын-сіңілімнің жігіттері жайлы болатын. Кейде жеңгелік ақылымды айтып, жанашырлығымды білдіріп қоятынмын. Соңғы бірнеше айдан бері қайын-сіңілімнің мінезі тұйықталып кетті. Жұмыстан келе сала бөлмесінен шықпайды. Көп уақытын телефонға телміріп өткізетін болды. Сен қыз өзгеріп жүрсің ғой, басқа біреу пайда болды ма, айтсаңшы, біліп отырайық деп әзілдегенсіп сұрап көргем. Ешкім жоқ деп бой бермейді. Бірақ телефоны шырылдаса сыртқа шығып сөйлесетінін көрем. Артық уыз адам сияқты қанша бергені көңілге күдік ұялатады екен. Қысқасы, мен оның отбасылы өзінен 12 жас еркекпен кездесіп жүргенін біліп алдым. Екеуінің сөйлесіп жүргеніне біраз болғанға ұқсайды. Әңгімелері тың тереңдеп кеткен сияқты. Оған білдірмей екеуінің хаттарын оқып шықтым. Жігіт кішкене дөрекілеу, бұйыра сөйлейтін біреу екен. Әп-әдемі қайын-сіңілімнің қайдағы біреуге қор болмай өз теңін тапса екен деп кәдімгідей уайымдадым. Бір күні шыдай алмай қызымызды сөзге тарттым. Еркеш, сенің мынауың дұрыс емес. Отбасылы, үйлі баранды адам екен. Ондайлардың ажырасып, екінші мәрте үйленуі екіталай. Бәлкім сенің басыңды қатырып, уақытша пайдаланғысы келген біреу шығар. Өзің әлі тұрмысқа шықпаған қызсың. Үйленбеген жігіттерді шертіп жүріп таңдауға мүмкіндігің бар ғой, деп жеңгелік ақылымды айттым. Бірақ тыңдайтын қайын-сіңілі жоқ. Сіз не білесіз, сөйлесіп жүрген мен ғой. Үйленем деп ант су ішіп отыр, әйелін жақсы көрмейді, аз жасам деп отыр, деп бой бермеді. Ол өзінің еріккен еркектің ермегі болып жүргенін түсінгісі келмейді. Қайын-сіңілімді райынан қайтара алмасымды білген соң күйеуіме айттым. Сен қызбен емес, анау жігітті тауып сөйлес дегім келген. Бірақ жолдасым ашуға булығып, бар ақсын қарындасынан алды. Қандай аға өз қарындасының балалы шағалы еркекпен көңіл қосқанына бейжай қарайды дейсіз. Екінші, ол жігітпен кездескеніңді көрсем, немесе естісем, сені өз қолыммен өлтіріп тастаймын деп үйді басына көтерді. Бұл кезде үйде ата-енем жоқ еді. Ауылда аузашар боп сонда кеткен. Түнде келгесін қыз бәрін енеме айтып беріпті. Ертеңіне таңғы шайда үйде үлкен жанжал болды. Менің қызыма ағасын қарсы қойып, екеуін шағыстыратындай, сен кімсің? Кеше келіп алып, бізге билігіңді жүргізейін дедің бе? Мақтаған сайын төбемізге шығып барам деп ойламайсың ба? Жоқ, әлде менің қызымның ақылы жоқ, жақсы мен жаманды ажырата алмайтын бала деп бедің, деп күйеуім мен атам жоқ жерде менің жер жебіріме жетті. Апа, отбасылы еркек қой, сонысы дұрыс па, дегенімді құлағына қыстырғанда жоқ. Үйленген болса ажырасады, қызым сүйіп тұр, жігітте ұнатқасын келіп жүр, сендердің бұл қызда шаруаларың болмасын, деп тыйып тастады. Сол күннен бастап қайын-сіңілім менің бетіме қарамайды. Сырын ашқаным үшін қатты өкпелеп қалған сияқты. Бәрінен де әйелі бола тұра жас қыздардың басын қатыратын анау еркекке қаным қараяды. Жақсы адам еместігін ішім сезеді, бірақ менің ойымды кім тыңдасын? Апам да біледі екен, маған ұрысты деп күйеуіме айтуға қорқып отырмын. Оны білсе шешесінде оңдырмасы белгілі.
ажырасып бет көріспей кететін түріміз бар. Бәрінен де енемнің қызымен қосылып мені сыбырлап жамандап отыратыны жаныма қатты батты. Кеше ғана менің келініме жететін келін жоқ деп мақтап отыратын еді. Аяқ астынан шала бүлінді, біреу оқытып қойғандай.